Сәлем, достар! Әдеттегідей сіздермен бірге Түс жору каналы. Түсіңізде шіріген жұмыртқаны көру нені білдіреді? Түсіңізде шіріген жұмыртқаны көрсеңіз, бейсанаңыз сізге абай болуды ескертіп жатыр. Тәуекелге бармай, аяғыңызды аңдап басқаныңыз жөн. Мұндай түсті қалай жору керектігін назарларыңызға ұсынамыз. Шіріген жұмыртқа денсаулығыңызды сыр беретінін білдіреді. Егер мұндай түсті жүкті әйел көрсе, болашаққа сәбиге қауіп төніп тұр. Сондай-ақ мұндай жұмыртқа жоспарлардың іске аспайтынын ескертеді. Сондықтан оларды қайта қарап, өзгеруді жолдарын қарастырған жөн. Шіріген жұмыртқаны лақтырып жатсаңыз, онда отбасылық өміріңізде қиындықтар туындайды. Балаларыңызбен немесе екінші жартыңызбен түсініспеушілік болуы мүмкін. Татуласудың жолдарын табуға тырысыңыз. Түсіңізде жұмыртқа ұясын табу – байлық пен бақыт, тұрмыс құру. Жұмыртқа жеу – сіздің бір түрлі уайымдарыңыз үйіңізге қоныстанады. Жаңа басылған жұмыртқаның сынуын көру – өміріңіздің сізге дайындаған үлкен сыйы бар. Шіріген жұмыртқа – мүліктің жоғалуы мен жұмыстағы дағдарыс. Жұмыртқа себеті – тиімді іскерлік шараларға қатысасыз. Орманда құс жұмыртқасын кезігу – алыс туыстарыңыздың мұрасына ие болуыңыз ықтимал. Жұмыртқа балалы болуы – несібе, молшылық, табыс, ақша. Жұмыртқа жинап жүру – табысты боласыз, ақшаңыз молынан болады.